Ассалаумағалейкум, достар, деп жүрсей сен де. Я айтсай да, видеоны қосып қойдым. Ернар KZ, ассалаумағалейкум, достар, қалай, амансыңдар ма? Че там, досым, не істейміз бүгін? Анау ма? Жүр, кеттік мына жаққа кірейік, стажер болып. Бір мына жаққа кір, досым, мына жаққа қарай кірсе. Кірші, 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 мына жаққа. Ей, артқа, ой, бол, бастайын деп жатыр. Мына жаққа, ей, досым, ей, артқа, артқа кірсе. Шыға алмаймын. А, болды, кірдің ба? Уф. Короче, достар, короче, работаете в больнице. Мә, достар, біз врач, медбике боламыз ба? Мейірбике ма, не дейтін еді? Бісміллә. Ал, достар, давайте лайктарыңды аймай басыңдар, каналға тіркеліңдер және комментарийлеріңді жазып, қоңыраушаны басып қойыңдар. Кеттік, ал, достар. Мана аномалияларда не екенін білмеймін, бірақ че-то аты прикольный екен, аномалия дейтін. Мә, бісміллә, қойма, қоян ба? Досым, қақтасың сен. Ана. Мынау не? Түрің прикол болса да, ема. Е, мынау жасыл қоянды көріп тұрсың ба, мынау бергесі? Мынау жүргенші. Соның сен көксің. Ой, блин. Ема, не істейміз, ей, далаға шығамыз ба? Мынау неғып отыр мынау? Өмірден түңіліп, досым. Бісміллә. Мынау неге көңілсіз, досым, мынаны қара. Мә, мынау кім? Қойма, неме? А, досым, жүрсе қыдырып қайтайық та. Жүрсе, досым, мына жаққа қарай. Я по записи дейді, пошел вон, өздері емделіп алыңдар. Мә, горилла бар ғой мына жақта. Досым, сүйікті сусының. Ух, ойбай. Бір күлдіртіп алды ау, достар. Мә, мынаны қара. Смена бір дейді. Не істейміз? Мә, досым, мынаны қара, жақта маймылдан мысық жасала ма, бір бәле екен. Ух, ойбай, өлді ау, досым, күлкіден. Мә, мынаны қара. Досым, мынаны қара. Досым, қақтасын. Ортаға шықсай, бері келсей, мына шляпаны жатқан қарасай. А? Мен қандаймын, досым? Мен не цветпін? Немін мен? Жоқ, кіммін мен? Қандай жануармын? Кетші, қандай апамын ба? Мынау ма? Масқара. Ей, мына қара, бұл жаққа кел, ей, бір бәле орындайық задание. Регистрация жасап жатырмын мен. Мә, стресс на работу дейді. Так. Требует бір мына қара, ей, мен тексеремін ғой. Мына қасқаны қара, түрі лақсиып тұр. Бұны қақа қоямыз біз. А, мына қара, мына салады екенбіз. Спасибо дейді. Я буду в палате номер 2 дейді. Хорошо, бейби. Так, досым, біз ресепшнбіз, аңғара. Мә, мұны елес па немене еді? Терезе неден кіріп кетті ғой? Стенадан кіріп кетті ғой. Мынаны қара, досым, мына жерден пациент келеді, қара. Қарап тұршы мына жаққа. Қа, келеді, қарасай. Андай елестер ұқсап. Елестер ұқсап өте ма, бір бәле ғой анау. Мә, мынаны қара, достар. Мә. Так. Істеші, түсіріп жатсың ба? Мә, аңғара. Мә, бұғы келіп. Көрдің ба? Бұғы братты. Ассалаумағалейкум, братан. Қалай, амансың да? Үй іші, бала шаға аман. Че там, мә, аңғара. Бұйыра бас. Доктор Хеллоу дейді. Вы должны быть наш новый сотрудник дейді. Так, жалюзи жауып тастайық. Так, не қайда? Вот вам совет дейді. Білмеймін, минус. Мына қара, рассудок стажер дейді. Мә, досым, миыңның қыртысы қанша процент? Миыңның қыртысы қанша процент болып жатыр, қарашы. А, мә, білмеймін, мынау не болып кетті? Итог смены дейді, отлично дейді. 63 доллар берді маған. Ойбай, настроение жоқ қой. Мынаны қара, пистолет жатыр жерде. Тасташы, алмай ақ қойшы. Түрің сен и так хоррор болып тұр ше. Тасташы, алмашы. Мына жақтан кофе ішші, кел, стресс бірдеңені басасың. А, ана миыңның несі көбейеді екен, қара. Нескафе код бариста екен. Ә, мыналарды емдейік та, бірдеңе қылайық та. Не дейді мынау? Так, не істейміз, қаяққа барамыз? Мә, мынаны қара, досым, мә, мынаны қара. Мә, мынау, мынау не? Пісміллә, досым, мынаны қара, бері келсе, ресепшнға келіп тұр саған. Мынаның көтін қара, мынаның. Мен дәумін ба қасында? Иә. Это опасная работа дейді. Не дейді мынау қасқа? Мына жұрттар, досым, бізге емделуге келіп тұр ғой, біз мына жақта шайып жүріп қой. Бірдеңе беріп жатыр маған, мынаны қара, мә, камераға түсір дейді. Пісміллә, камераға түсір, мынаны қара. Е, мә, мынаның түрін қара қасқаның. Досым, мына көрініп тұр ма саған мына жердегі шляпаның суреті? Мен ғой түсірген. Қарасай, көрсей ананы. Не дейді мынау? Я буду в палате номер 5 дейді. Давай, пошел. Жүре, не істеп жатыр бұл жалпы? Ей, мә, аңғара, досым, сенің егізің келе жатыр. Сенің цветің андай ғой. Қарасай, мынандай ғой сен. Привет, я Мэй дейді. Ә, мынау қарап ағылай берді ғой. Ей, шай ішіп келейік та, не болды, ей? Мына не, документім берді, мынаны қара. Кел, суретке түсірейін, мә. Мә, қақа, мына жаққа сал, мә. Регистрация жаса, жаттап алдық қой мына жұмысты. Болды, братан. Түрің, түрің қор. А? Мне досталось палата. Давай, ей, досым, адам қабылдай берші, мынау қайта-қайта ағылып отыр ғой. Клиент қабылдап отырмын ғой мен мына жақтан. Мына қасқа кетті ғой, ей. Мынау жаңа мен жіберген не ғой. Жаным, жүре ғой, Мэй, Мэй, Мэй. Бес па, ей, бірге кірді ғой мынау. Мә, так. Мен сені қалай емдеймін? Так. Ой дейді, мә, пісміллә. Не болып жатыр? Мама, ана төбе не болып жатыр, ей? А, не смотрите, не смотрите глазами дейді ғой, мә. Есік құлыптап қойды, мен не істеймін, досым, көмектес. Ана қара. Бірдеңе қосылып жатыр мына жақтан, досым, бірдеңе қосылып жатыр, пісміллә. Так, результат дейді. Синяки, боль в животе дейді. Іші ауырады екен мынаның, досым. Іші, іші, іші. Так, мә, мен компьютердің ішіне кіріп кеттім. Анализ ДНК дейді. Синяки, боль в животе дейді. Завершено дейді. Енді қойшы. Біз өзім Тю-пу-тю, емдедің ба? Ма, е, лечить, короче, давай. Мына қасқа емделмеймін дейді ғой, досым. Не істейміз, мынаны ұрамыз ба? Мә, ей, лечить етілші. Е, ұрма, ұрма, жынды ма? Ол менің нем ғой? Не бар, бәрін салады, мына өліп қалмаса ғой қасқа. Не бар, бәрін қолымнан келген, а? Ол не ол? Аптека будет открыта в течение ограниченного дейді. Ей, мынаны емдедім мен. Мә, мынаны қара. Так, рейтинг клиники дейді. Рассудок алып жатыр, ауырып жатыр. Так, мынау доктор Харлей кетті, мен мына жақтан шай ішіп алайын. Досым, қызыл динозавр келе жатыр, кел көмектес маған. Қойшы, маған айттым ау. Е, көрдің бе? Білімдісің ғой, короче. Бекер оқыған жоқпын ғой 11 жыл. Че-то мына түрімізбен, досым, көп адам келетін сияқты ма, қалай? Саламатсыз ба? Қалайсыз, апа, амансыздар? Үй іші, бала шаға аман. Сіз 2-ден 25 кеткенде не жүрсіз біздің клиникада? Қай жеріңіз ауырып жүр сіздің? Көтің, а, ой, көтіңіз деппін ғой. Так. Мен түсінбедім. Недостаточно доллар дейді. Мынау менен ақша сұрап тұр ғой. Я, біреу шығып кетті, досым, біреу шығып кетті, мынаны қара, ей, біреу шығып кетті. Мына тасқа шығып қойды. Ой, ема, ит, итсің ба не, мал? Давай, давай. Сен қара деймін, а. Как будто шын не алады. Так, мына қасқаны суретке түсірейік та, мынаны файлға регистрация жасайық. Болды, братан, давай, давай. Спасибо, я буду в палате номер 1 дейді. Давай, братишка. Мен сені емдейін онда. Мен ба? Оңға, а солға бұрыл. О, Арсен досым солдат қой, солға бұрыл. Ей, мынау қақа жатады. Ей. Емдешейші мына қасқарды, емдешіңдерші, мына не алып жүрсіңдер, оу? Қарама, мен жанымды айырып тастады уже. Е, пациентке, мә, ана қасқан түрін қара, пісміллә, досым, ананың қасқан көзін қара, өзің қабылда, ана қабылдамаймын мен. Ей, мына қасқанды емдейік та, мынаны кім мынау пациенті? Кім мынау, Виталий ма? Пісміллә, бар ей. Жата ғой, жаным, жата ғой, жата ғой, келе ғой. Жатшы, оу, жатсай палатаңа, давай. Не? Я, есік құлыптап қойды ғой, ашты. Ема, досым, мына хоррор ғой мынау таза. Мә, мынаның түрін қара. Досым, мені скриндап алшы, мына досым екеумізді. Превью жасайсың. Нормально түрін ба? Давай, түсіріп алшы әдемілеп. Сосын әдемілеп превью жасап беріп жүр маған. Так. Е, кофе ішіп алайық, досым. Мә, кофе ішпегелі көп болды. Ема. Уф, мә, көп болды кофе ішпегелі. Мә, ми. Мә. Уф, так, шоколад жеп алайық, шамала шоколад 5 доллар. Ема, досым, аңғара. А, өлтіріп тастады ғой мына. Мә, ана хоррор ғой, досым. Фу дейді ғой, кетші. Қайт, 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 басқа келген. Елес қой анау. Досым, прикол екен, ә? Е, мен ана қасқан емдейін бар, бірінші палатаны, мә, ұмытып кетіппін бұл. Е, мынау әлі тұр ғой мынау, ей, жатшышы, оу, шляпу. Не істеймін, қалай жатқызамыз бұны, ей? Кім атың? Тамаго. Жатпайсың ба? Бісміллә. Мен ішіп кеттім ғой жаңа. Сол байқадым, байқадым. Саған айтады, ты хороший парень дейді, досым, абайла. Ема, досым, мына камера бар екен, камерадан қарап алады екен. Саламатсыз ба? Қалай, амансыздар, жақсыздар ма? Үш бала шақа аман ба? Көке, не документтеріңізді алып келдіңіз ба? А, болды, болды, хорошо. Так, Мәке, мынаны суретке түсіріп жіберді, мына файлды ал да, ана салып жіберші. Мен регистрация жасай берейін. О. Так. Все, братан, от души рахмет. Сіздің нөміріңіз 5, а 2, я, давай, бара беріңіз. Ана қасқаны қалай жатты? Мә, досым, аңғара аю келе жатыр. А, біреу өртенсе, мына жақта екен ғой, так. Тушить пожары дейді. Мен пациентім қайтарып жібердіңдер ма, жігіттер? Мен өзім қараймын. Саламатсыз ба, қаламасыздар? Үй бала шағама, сізді қазір компьютерге салып зерттеп жүрейік та, 100% болғанын есептейік, и потом сізді емдеп өзіңіздің үйіңізге қайтарамыз. Нормальный ғой да. Мына грипп қой, ана қасқа. Так, грипп, гриппқа бұны не істейміз? Біреу келіп тұр ма? Мен есік құлыптап қойған ғой. Есік құлыптамаңдар, ей, шляпалар. Пациент. Мә, досым мен, мә, мен ба? Мә, бейшара. Е, аған басқа дәрі беріп қойсаң өліп қалады екен ғой, бә. Е, мына көкем мына жақтан келіп тұр ғой, ей! Шляпа мына жақтан келсе, ей, ол жақтан дейтін. Мынау жынды ма, терезені ұрып тұр ғой мынау. Жынды ма? Тағы біреу келді, ема, досым, мен аларды шыдамаймын мен. Огнетушитель мен жаңа өртең не басын ұрып тұр ғой мынау. Мә! Мә! Ебан! Досым қырғын болады мына жақтан қара. Мә, аш есікті. Қайт, қайт, қайт. Екеуін қайтардың. О, саламатсыз ба? Сіз де қайтыңызшы үйіңізге. Давай, давай, қайт, қайт, қайт. Огнетушитель. Көрініп жатыр мынау істеп жатқаным. Привет, я Орео дейді. Ты Орео болсаң, мен немін білесің ба? Чокопаймын ал. Чо там әңгімең бар ма? Так. Қасқан суретке түсірейік, мынаны алып компьютерге салайық. Мама, түрі қорқынышты екен, ә? Мә, шляпа. Жаттап алғансың ғой. Давай. Досым, екіге адам жібердім, давай. Е, қабылдамаймыз адам, е, демалайықшы шама, жігіттер. Кофе ішейік, кофе жоқ па не? Кофе жоқ, уайымдама. 5 доллар ғой. Ана қасқа қақайтып қалды. Пациенттеріне қарамайсыңдар ма? Так, не дейді? Так, капли дейді. Так, мазь дейді, пластыр дейді. А, мынау, короче, досым, короче, тамақ ауырса мынаны беру керек екен ғой. Понял, понял. Ана қасқаны емдемейсіңдер ма? Біреу жатыр ғой мына жақта, мен емдеймін ба? Так, саламатсыз ба? Мә! Ренжімеші, ренжімеші. Е, ма, екі адам алып тастадым ба мен? Мә, жұмыстан шығарып жіберу керек қой мынандай адамдарды. Құдай сақтасын. Қалай жұмыс істейсіңдер бұндаймен? Е, доктор, врач келе жатыр. Ассалаумағалейкум, ел ағасы. Қалай амансыздар? Барлығы жақсы, көке. Тек екі адамнан сәл-пәл дұрыс емес емдеп қоймағанымыз болмаса, а так бәрі нормально, братан. Все, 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 хорошо, давай, давай. Аха, болды, болды, обязательно камераны пайдаланамыз, бинтті пайдаланамыз. Уайымдамай, беймарал үйіңізге қайта беріңіз. Все. Все, все, хорошо. Е, досым, мынау тексерем дейді. Мә, бүгін тексерем дейді досым сендердің бәрін. Бері келе. Мә, мынау пистолет әкеліп тұр досым, мынаны қара. Так. Сен опасно. Я бір диджей келіп тұр мына жаққа. Сенімен сөйлесем, а? Досым, кофе ішейін деп жатырмын. 170 секундтан кейін дайын болады енді досым кофе. Үлгер соған. Рахмет. Мына Доминик Торетто не дейді, емдей ма? Орнына қойып қоя салайын қайтадан. Так, не қаяғым ауырып тұр дейді ол. Досым, мынау кім? Вы слышали этот шум дейді. Е, досым, бірдеңе дауыс естідің ба дейді, мынаны қара, ей. Бірдеңе болып жатыр, досым. Ана қасқа айтады. Көрдім, көрдім. Опасно. Е, камера вроде тыныш бәрі. Бар не дейді досым. Мынау кофе сұрап тұр досым менен. Берейін кофе. Кофе. Кофе жоқ ей, давай е, басыңды ауыртпа, шляпа, есік жауып ал. Есік жапшы. Қайт, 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 үйіңе қайт. Қайт, үйіңе қайт. Досым, мына өлтірем дейді. А, жоқ. Менде бір сұрақ бар, досым, бергеші, мына шығатын жаққа. Ей, біреуді өлтірді. Мә, игра окончена. Базар жоқ. Так, достар, біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сіздерге видео ұнаса, лайктарыңызды аямай басыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Ернар Кизет және Мадияр. Давайте, достар, аман сау болыңыздар. Давайте, чоу.